Қымбатты көрермен, біз тікелей эфирдеміз. Әуелі студия қонақтарымен таныстырып өтсем. Мақсат Жақау, саясаттанушы. Айгүл Ешмағанбетова, политтехнолог деп жазылған. Саясаттанушы сізде. Содан кейін үшінші қонағымыз Марат Бәшімов, саясаттанушы деп жазыпты. Бүгін енді мәжіліс депутаты деген төсбелгі алдыңыз. Құтты болсын айта берейік. Енді студия қонақтары қош келдіңіздер. Өздеріңізге мәлім, 19-ші наурызда өткен сайлаудың түпкілікті қорытындысы жарияланған болатын. Оған дейін де экзит полдың нәтижесі шықты. Енді түпкілікті нәтиже мен экзит полдың нәтижесі арасында анау айтқандай алшақтық бола қойған жоқ. Енді демек бүгін белгілі болды, мәжіліске 6 партияның өкілдері баратын болды. Енді олар сайлауда жинаған дауыстары қандай, қанша мандат иеленді деген де сұрақтар бар. Енді оларға жауап болу үшін режиссерлар экранға графика беріп қойсаңыздар, көрсетіп берейік. Мына Аманаттың сайлауда жинаған дауысы 53,190% болатын, 40 орын бұйырды. Республика 8,159% жинаған, 6 орын бұйырды мәжілістен. Қазақстан Халық партиясы 6,180% дауыс жинаған болатын, парламенттен 5 орын алды. Одан кейін Ауыл партиясы 10,190% иеленген, 8 орын. Ақ жол 8,141, 6 орын. Жалпылтық социал-демократиялық партиясы 4 орын иеленген. Ал бір мандаттық округтер бойынша 29 депутаттың да аты жөнін біз бұған дейін естідік, білдік. Енді рет-ретімен тізімдер шыға берді кешеден бері. Бірақ енді осы жерде тұрған көпшілігіңіз Аманаттың тізімі қашан шығады деп күткен шығарсыздар, Мақсат мырза. Әлбетте, әлбетте. Себебі Аманат қанша дегенмен ең тәжірибесі де мол үлкен саяси партия ғой. Және де олардың қарқыны да, құрамы да барлық партиялардың құрамын бір алып қараған кезде ең жоғары құраммен де кіріп отыр. Және де бір ерекшелігі ол құрамның ішінде барынша жаңа 80%-ға жаңа тұлғалар, жаңа қайраткерлер енді. Сондықтан біз енді үміт артқан қаншама азаматтарымыз бар, Марат ағамыз бар. Көптен бері осы партия парламент құрамында болса екен деген үміт артқан кандидаттар осы Аманат партиясында бүгін шын айтқанда жарқ етіп фамилияларымен шыққан кезде қуандық. Себебі күткендей тізім, сол тізім анықталды. Халықтың сондай үміт артқан азаматтары кірді. Әттеген ай дегендерінше менше онда да әлде өту керек. Олар әлде де кейінде ротациялық жүйемен келуіне болады. Сондықтан саяси науқан басталды, құрам анықталды. Енді сол құрам әрі қарай кірісу керек жұмысқа. Айгүл ханым, сізде енді депутаттардың тізімі бір шолып шыққан шығарсыз. Иә. Көңіліңізден шықты. Депутаттардың тізімі менің жеке өзімнің ойымнан шықты. Өйткені бұл жолғы сайлаудан мәжіліске бұрынғыдай 2-3 партия емес, 6 партия өтіп отыр. Олардың ішінде бұрын соңды парламентке өтпеген Ауыл партиясы мен социал-демократиялық партия бар. Бұл жерде айта кететін жай, социал-демократиялық партия бұрыннан оппозициялық тұрғыда жұмыс деп келе жатқан партия. Оппозициялық партияның парламентке өтуі, олардың депутаттарының партия қатарында болуы, ол жаңа қоғамның саяси жүйенің демократияландырылуына деген алға қарай жасаған бір қадам болып саналады деп есептеймін. Сонымен қатар бір мандатты округтардан келген дербес партияларға бағынбайтын дербес депутаттар келді. Бұның бәрі қуантарлық жай. Бірақ айтпағым, біз саяси реформа бәрі осымен бітті, енді өміріміз керемет болады деп ойламау керек. Енді саяси реформалардың тәжірибедегі, іс жүзіндегі жұмысы енді басталады мемлекетімізде. Яғни біз жолдың басында тұрмыз. Біз ол демократия деген ол бір меже емес, ол ұзақ жол. Біз ол жолды жаңағы ел болып, халық болып еңсеруіміз керек. Көш жүре түзеледі. Заңнамалар да, заңдар да жүре келе түзеледі. Бұл сайлаудан кейінгі сайлау бұдан да ашық, бұдан да бәсекелі жақсы болады деген үміттемін. Марат мырза, мына сұраққа жауап беріңізші. Тізімде болдыңыз, партиялық тізімде. Енді депутат боламын деп ойладыңыз ба? Жоқ, әлде міне жеме-жемге келген кезде міне күні кеше ғана білдіңіз ба? Енді бір жағынан көп рахмет айтқым келеді. Міне осы кіріп бара жатқан журналистердің өздері, Марат аға, сіз кіргеніңізге қуаныштымын дегенге өзім риза болдым. Енді шын ғой, былай жұмыс істеп шықты, осында сіздерге келіп жүргенде бүкіл Қазақстаннан маған қоңырау шалып
кіргеніңізге. Мен сағатында ғана білдім. Сағатында бүгін. Бүгін білдім. 90 кісі 40 орынға. Ол сен білмейсің. Мен де біз айтып болдым да, сөйтіп стрессте жүріп, жүрегің шыдамау мүмкін деген секілді ондай нәрселерді. Бірақ мен не келтіріп отырым, мен былай айтқан списке кіргеннің өзі өте үлкен нәрсе, өйткені бізде жаңа Қазақстанды бітіп айтамыз ғой, онда жаңа айтып отыр ғой, жаңа тұлғалар өзінің позициядан азаматтық қоғамда айтатын кісілер керек деп, жаңа беттер деген секілді. Маған да бітіп айтатын, кіргізбейт, сен қорқат, сен қорлықпен күресесің, сен қайтару оны баяғы заңсыз шығарған нелерден, тіпті тұлғаларды айтып жібересің, кей осы бағдарламада да айтып отырдық қой, хабар тура аттарын, әкімдердің де аттарын айттық мен. Сонда да мен өзімді маған кішкене қорқып жүрдім, енді оны мойындаймын, кішкене нетіп жүрдім, бірақ та сағат онда қарағаннан кейін өзімді айттым, міне бар, сендім, бізде сенеді. И парламентқа сеніп осындай мені ол жағынан да мойындап тұр, айтып кетейік, Ерлан Жақанұлы Қошановқа ол кісі маған бірінші айтқан, парламентқа шақырамыз, сен парламентте тәжірибеңді қолдасақ халыққа пайдасы болады дегенге. Вот соған мен риза. Өйткені қараңызшы, кірген деген көптер кірмей қалды. Ол да болды ғой, қазір недер жағынан. Артыма қарасаңыз, бізде азаматтық қоғамнан кісілер көп. Сол үшін осы парламенттің мүмкін жұмысы өзгереді. Жаңа ғана өзіңіз айтып кеттіңіз, алты партия деген, оның алдында қалай болатын? Үш партия қызық. Былай шет жақтан қарап отырсаң, бәрі дау-дау келеді, қарсы болады, қарсы болады да 100% қолдарын көтереді де. Қайдағы онда оппозиция, қайдағы не? Қазір қарасаңыз, алты партия өйтіп алмайды. Артия партия дауда қатысады, өзінің пікірін айтады, нетіп отырады. Сонан кейін енді қарсылықтар да көп болады. Вот сол конкуренция, бәсекелестік болғаннан кейін ана кәсіби заң керек қой. Халыққа 19 миллионға сен халыққа жұмыс істеу үшін заңды нәшіпті де өзгерту керексің деп сол талаппен жүру. Ертең сағат 10-да не болады ғой, біріккен не отырыс жиын болады, президент келеді, оның алдында депутаттар анау ант береді. Антта қалай жазылған? Сен халыққа жұмыс істеу керексің, ата заңға, конституцияға жұмыс істеу керексің. Екі сондай нәрсе. Өйткені алты партия келеді, олар міне өтті ғой бәрі. Бірақ ертең парламентте отырғанда олар не істеу керек? Ана заңдарды конституцияға сәйкес келтіріп жұмыс істеу ғой мақсат, бәрі. Екіншіден халықтар бәрі айтып отыр, бәрі келіп отырғандар, сен мына салада жөндеш адам құқықтарын, мына салада деген, сол үшін жұмыстар көп. Ертеңнен бастап жұмыс нақты түрде басталу керек, деп мен жеке басым. Антқа дайынсыз ба? Антқа дайынбыз. Конституцияға, конституциялық реформада өзіміз қатыстық қой. Талай нәрсе конституциялық реформада, шын айту керек. Жақсы, енді Мақсат мырза, сізге мынандай сұрақ қояйықшы. Мен арамызда Марат ағамыз тұр, заңгер. Енді ертең ант қабылдап бұйырса, мәжілістен орын алғалы тұр. Енді кейбір саяси сарапшылардың дейміз, кейбір пікір білдірушілердің дейміз сөзінше, бұл жолы 8-шақырылымда экономист пен заңгерлер аз секілді дегенде пікір айтады. Осыған қатысты не айтасыз? Енді ол пікірге де орын беру керек. Себебі рас, құрамның ішінде көп жағдайда әртүрлі саланың өкілдері кірген. Керектісіңіз әлеуметтік желіде белсенді азаматтар да кірген, блогерлер кірген. Енді бұл қалай болады деген әртүрлі сұрақтар да туындап жатыр қоғамнан. Енді шын айтқанда уақытта қазір әртүрлі сұраныстарға ие, талаптарға ие. Енді жаңа Қазақстан деп отырмыз ғой, жаңа өзгерістер еніп жатқан кезде ол 2 жыл 3 жыл бұрынғы мысалы жағдай бұндай болған жоқ. Көзқарас өзгерді, түсінік өзгерді, демократиялық сана, саяси мәдениеттілік деңгейі өсті. Осы сайлаудың өзі біраз нәрсенің мысалы нәтижесін көрсетіп берді. Енді шын айтқан кезде үміт артқан деп бекер айтқан жоқпын. Былтырдың қаңтар оқиғасынан бастап қаншама халыққа дұрыс құқықтық сауатты пікір білдіріп жүрген осы Марат ағамыз ғой. Сол кезде өзіміз енді қанша сарапшылардың ішінде өзіміз баға бергенде осы Марат ағаның мысалы ертең парламентте мысалы осындай сауатты кәсіби азаматтар отыру керек қой деген ой болды талай рет. Сондықтан неге сенбеске? Скептикалық көзқарас болады міндетті түрде, бірақ егер нәтиже көрсетіп жатса, осындай кандидаттар халықтың тарапынан келіп жатса, ол өте дұрыс. Партияда дұрыс шешім қабылдады деген ұғымдамыз. Сондықтан меніңше үміт, жаңа үмітті уәдені орындаған кезде де ертең кәсіби заңгерлердің еңбегі зор. Себебі рас, сіздің сұрағыңыздың жаны бар, мысалы қаншалықты олар ертеңгінде кәсіби деңгейде үлес қоса алады деген. Біріншіден парламент ол талқылайтын орта. Талқылайтын ортада шын мәнінде үлкен министрліктер бар, комитеттер бар, ол жерде қаншама жұмыс қыруар бар. Әрі қарайды өзінің жазба жұмыстар кіріседі. Құқықтай кабинетіңізге кіріп аласыз, мынандай заңнамалармен азаннан кешке дейін оқып дайындалып жазып отыру керек.
талай тәжірибелерді қарау керек, пікір алмасу керек. Әрине, бұл жерде қоғамдық қайраткер ретінде кіріп отқан жеке мандаттың мандатпен кірген азаматтар да, және партиялық тізіммен кірген ішіндегі қаншама азаматтар халық өкілдерімен кездесіп пікір алмасып жүр. Менің бір қуанатыным, қаншама енді азаматтардың атын атай берсек те болады, өткен тізімге кірді, нартайлар кірді, мақсаттар кірді, дәулеттер кірді. Мысалы, олар тікелей халықпен тікелей жұмыс істеп жүрді ғой. Ашысында, суында, қара нанын жеп, қара суында ішіп жүрді. Білет, халықтың үнін, оның көңіл күйін өте жақсы білет. Олар кеше сайлаудың кезінде де жүрді, аралады. Сондықтан менімше осы жастар бар, жаңа толқын бар, жаңа келе жатқан депутаттардың құрамы бар. Олар барынша парламенттің қабырғасында халықтың үнін айтуға тырысады. Иә, мына тоңдап қалған сең болады кейде. Сөзіңіз өтпейтін. Жауапкершілік алмайтын министрлер болады, үкімет болады. Міне осы жерде үкіметке де халықтың үнін айтып отыратын парламентте талқылай алатын азаматтардың келгеніне қуану керек. Егер олай болмаса, бұрынғы парламент қалыптасып тұра беретін еді. Бұрынғы саяси монополия күшейіп тұра беретін еді. Қазір өзгерістер енді осыны мойындауымыз керек қой. Міне азаматтар құрамы кірді, жаңа тұлғалар керек деп президент былтыр айтқан жағдайда, міне жаңа тұлғалар кіріп отыр, енді басқа не керек? Әрі қарай осы жаңа тұлғалардың саны көбейе береді. 90 адам кандидат болды, 40 адам анықталды партия. Ол енді қалған 50 адам сыртта қалды деген сөз емес. Ертең күнде өзінің ауқымына қарай, заңнамалық күшіне қарай, маңыздылығына қарай ол депутаттар ротациялық өзгеріске ұшырап отырды. Бұл жалғыз аманат емес, басқа партияларға да тиесілі нәрсе. Сондықтан мына көтерген жүкті партия өздері келісіп, кеңесіп шешіп бітеді, жасайды. Ал бірақ кәсіби деңгейдегі депутаттар осы жұмысты жүргізу керек. Заңнамалық тұрғыда. Әрине, бұл жерде заңгерлік сауаттылық та керек, экономикалық сауаттылық та керек, енді қоғамдық пікір де керек. Сондықтан менімше құрамында осындай әртүрлі жүйедегі азаматтар кіргендігі менімше ол қателік емес, қайта дұрыс шешім. Енді партияларға жүктілген міндетті жеңіл емес. Қазір барлық партияның деңгейі дейміз, міндеті дейміз біркелкі деп айтсақ, енді артық емес болары. Президент енді төрағалығынан кетті. Сондықтан да халықтың сеніміне ие болу үшін сайлау алдында партиялар барынша жұмысты, барынша уәде берді. Енді сол уәде қаншалықты орындалады, біз алдағы уақытта көреміз. Оның сыртында тағы бір өзгеріс деп айтып қалдыңыз, Марат мырза. Енді бұған дейін 3 партия болса, бұл жолы енді 6 партия болғалы тұр. Осы туралы біз сәл үзілістен кейін жалғайықшы осы туралы әңгімені. Бізде шағын үзіліс, арнада болыңыздар. Қымбатты көрермен, біз тікелей эфирдеміз. Енді үзіліске дейін біз мәжіліске келген партиялар туралы сөз қозғап жатыр едік. Енді айттыңыздар, бұған дейін 3 партия болған, қазір енді 6 партия мәжіліске барғалы тұр. Енді Марат мырза, сіз айттыңыз, жалпы енді халықтың үмітін, жалпы сенімін ақтауға барынша тырысамыз деп. Енді Мақсат мырза, мына сұраққа жауап беріңізші. Осы 8-ші шақырылымда 6 партияның өкілдері болады. Не күтеміз? Үлкен талқылайтын алаңды күтеміз, конструктивті диалогты күтеміз. Себебі бұл тәжірибе, халықаралық тәжірибеге де бар. Мысалы, 21-ші жылы Қырғыздың жоғары кеңесінде қалыптасқан кезде 21 партия таласып, соның 6-уы өткен. Ол жерде де басымдықпен өткен көп партиялар қалыптасты. Оларда да мысалы біз сияқты өзгерістермен келді. 120 адамды 90 адам мандатқа бөліп, олар қазір партиялық тізіммен мысалы 54 мандатты бөлді. Сол 6 партия. Яғни бұл жерде айтайын деген, бізде дәл осындай дұрыс демократиялық бағыттағы өзгерістермен келдік қазір. Қазір 7 партия таласты сайлауда, 6-уы түсті. Енді 6-уының ішінен басым дауыспен қазір мысалы мажоритарлық жүйедегі келген депутаттарды қосқанда Аманат партиясы 62 депутатпен отыр. Яғни бұл жерде партиялық басымдық көрініп тұр. Ертең күнде ол қандай пайдасы тиеді деген кезде, сөзсіз бұл жерде атқарушы билікке ықпалын көрсеткенде үлкен пайдасы тиеді. Енді жақсы, сөзіңізді бөлейінші, енді сайлау өтпей тұрып та Аманат шаппай бәйге алады деген пікірлер болды, жасыратыны жоқ. Аманат бәйге алды, басым дауыс алды. Бірақ енді иеленген мандат саны бұрынғыдан анағұрлым аз екен. Мәселен, 7-ші шақырылымда Аманаттан 76 депутат отырған мәжілісте, бұл жолы 40 депутат дейді. Партиялық тізіммен. Партиялық тізіммен. Бір мандат мен де өтті ғой Аманатта. Одан 22 деп Мақсат мырза айтты, сонымен жалпы жиыны 62 болды. Ал бұған дейін 76 болған екен. Оған қарап не болды, не бағамдауымызға болады? Дұрыс қимылдап жатыр. Себебі дұрыс қой, енді Аманаттың да Большом кораблі, Большой плаван дейді. Ол да үлкен саяси партиялық, үлкен тарихы бар.
Және мүшелері де бар, үлкен бағдарламасы да бар партия. Ол былтырдан бастап күрделі өзгерістерді қолға алды. Жер аманаты, ауыл аманаты деген үлкен-үлкен дүниені мысалы президенттің бастамаларымен үйлесім тапты да. Енді нәтижесінде көрсетті. 2 жыл 4 күн жұмыс істеген алдыңғы 7-ші сазыптағы мысалы аманаттықтар көп нәрсені өзгертті. Саяси реформаларды да ұйытқы болды. Себебі егер саяси реформалар ұйытқы болмайтын болса, біз қазір мысалы Марат ағаны көріп тұрмайтын едік тізімнен. Қазір басқаша болып тұратын еді. Жағдай саяси монополиялық деңгейден қазір бейтараптық, либералды, үлкен демократиялық өзгеріске келді. Мен бекер айтып отқан жоқпын. Мейлі қазір 62 болсын, келесі жол мүмкін 55 болар. Яғни бәсекелестік күшейген сайын, көп партиялар қабылданған сайын өзгерістер ене береді. Онсыз тағы да болмайды. Біз енді әрі қарай құрам не істей алады деген сұраққа жауап іздеуіміз керек қой. Көп нәрсені істей алады. Мысалы жаңағы әлгі фракциялық оппозиция деген бар ғой парламенттік. Мысалы егер 6-уы Ақ жолдан болса, 4-уы ЖСДП-дан болса, 5-уы КНП-дан болса 15 е? Одан қалды жеке мандатпен келгендер қосылады, 20-25 адам мысалы оппозициялық блок құра алады. Яғни бұл жерде саяси тепе-теңдік идеясы қалыптасып отыр. Егер тепе-теңдік болған жағдайда бір жақты мысалы аманаттық шешімдер жүзеге асып кетпейді. Ол жерде кәдімгі заңнамамен қорғалған парламенттік оппозиция идеясы жүзеге асады. Яғни бізді бұған да мән беруіміз керек. Бір жақты шешіммен аманат бәрін шешті деп скептикалық көзқарас, ол заңдылық көзқарас. Ол әлі де болса мысалы күдікпен қарайтын көзқарас, бұл халықтық көзқарас. Бірақ та осы нәтиже іспен көріне беретін парламенттің жұмысынан біз көре жатамыз онда. Айгүлхан, келісесіз бе? Келісем. Биыл осы сайлауда аманаттан басқа да жаңа партиялардың парламентке келуі бұл біздің елімізде жасалып жатқан саяси реформаның жайлап ақырындап алға басқан қадамының белгісі. Әрине бір күнде барлығы реформаланып, бір күнде бәрі өзгермейді. Бірақ біз жайлап осы саяси реформаларды жүзеге асырып келе жатырмыз. Соның бір көрінісі жаңағы парламенттегі аманат партиясының депутаттарының санының қысқарғаны. Депутаттардың санына байланысты сұрақ қойып көрейінші, кешіріңіз. Жаңа Мақсат мырзаның сөзінен туындап отыр. Енді ауылдан 8 мандат, басқа да партиялардан 6-7 мандаттан иеленіп жатыр. Аманатта 40 орын дегендей. Жаяудың шаңы шықпас деген секілді әңгіме болмай ма? Жаяудың шаңы шықпас деген секілді әңгіме болуы мүмкін. Ол болмау үшін ол жеке бір мандатты депутаттар мен жаңағы құрамы аз депутаттар партиялар коалицияға қосылуы мүмкін. Олар парламенттік коалиция құрып, мысалға белгілі бір үлкен талқылауға шыққан заңнамада өз идеяларын қорғау үшін депутаттар бірге. Мүмкін ол аманаттықтардың ішінен де аманаттың идеологиясымен келіспеген депутат сол коалицияға қосылуы да мүмкін. Олар барлықтар бірге альянс құрады, біз мына заңнамаға дауыс береміз дейді. Ал басқа коалиция олар өз идеяларын қорғайды. Яғни плюрализм болады. Идея ашықтығы, талқылау плюрализм болады. Баяғыдағыдай аманат айтты, барлықтары 100% дауыс берді, бармақ басты, көз қысты деген әңгіме болмайды. Президент деген, президент айтты ғой, ықпалды парламент жасақтауымыз керек деп. Иә. Сондай атқа лайықты, сондай атты арқалай алатын мәжіліс болады деп сенесіздер ме? Оны уақыт көрсетеді деп ойлаймын. Алдағы уақытта жұмыстары көрсетеді. Олардың жұмыстарын көреміз. Олар өз идеяларын, өздерінің қабылдаған заңдарын әр депутат лоббилердің алдында, журналистердің алдында, азаматтық қоғам алдында қорғай ала білуі керек. Өйткені депутаттарға белгілі бір олигархтық басқа топтардың лобби қатты қысым көрсетеді. Енді бізде официально ресми түрде лобби шектелген, бірақ ол болады ғой. Сондықтан да ол депутат деген ол саясаткер, ол тек қана заң шығармайды, ол сол заңды қорғайды. Ол сол заңды түсіндіреді, егжей-тегжейлі ақпарат құралдарынан. Ол жаңа халықпен кездесіп, халыққа түсіндіреді. Міне біз мына заңды қабылдасақ, сіздерге 10 жылдан кейін мынандай пайдасы тиеді деп. Яғни оның ішінде жаңағы темірқазығы болу керек ол адамның. Өз идеяларын ол қорғай білуі керек, журналистерден қашпау керек. Оларға ашық шығып, өзінің әрбір ісін, әрбір күнін не жеді, не ішті, неге қанша ақша жаратты, соны да айтып көрсетуі керек. Өйткені депутаттар айлықты бюджеттен, біздің сізбен налогымыздан алып отырады. Салығымыздан, иә? Сондықтан да олар осындай болу керек. Сол кезде олар әріптестеріңіз көрсеңіз айтасыз ғой, бізден қашпай ақ қойсын журналистер. Өте дұрыс. Уақыт заманның талабы сондай. Сен халықпен бірге болу керек. Мен тағы да бір екі сөз айтамын. Конституциялық реформаны айтып кету керек. Өйткені қараңызшы, біз конституциялық сотты құрдық қой. Енді депутат, парламент қорқады. Ертең анау
bu zan sekiz kelmesi ki ata zanga ne istiydi onda? Yeah. Ana azamat baratı sotka sonda kim gel tutrat? Parlament kayıt bolat. Gördünüz mü? Olday öte bunu konsol reformanın nesi, neticesi de böyle olup. Sonra koğamdık, ben bayağı da korkatım. Ben şu aytan şimdi, korkat nege şakırganda parlamentin komitette kurulganda koğamgerlerde ya, aytık boyutmam, artık söz aytıkmam, kırgızbek koyuk deyip, kazırında jok. Koğam palata kuruldu, ya, oğanda talaptan. Men nege mine öte jaksa aytıp oturgan spikerlerden kosulayınş, azamattık koğamsız parlament kazı jumıstey almaydı. Da. Olsun. Aşık bolu gerek, aşık türde. Не ту керек, түктен қорықпау керек, енді. Сон журналист жүгіріп бара жатса, біз енді осы салада да мен де бас редакторға дейтін болдым ғой. Қашпау керек, қорықпай айту керек. Ол өзгеру керек. Депутаттың имиджі де өзгеру керек. Енді ят қойпа депутат қашып бара жатса, арт жағынан журналист жүгіріп бара жатқан деген ол енді қазір келмейді ол. Түсінбейді қалып. Яғни алдағы 5 жылда біз әр депутатты осы жаңа критерийлер бойынша жұмысын бағалаймыз. Сосын саяси репутация, жеке адамның басының репутациясы институты бізде қалыптасу керек осы сайлаудан кейін бірте-бірте. Яғни Жапониядағыдай өз жұмысын жүргізе алмаған саясаткер өз бетімен халықтан кешірім сұрап жұмыстан кету керек. Сол кезде репутация институты болады. Конституциялық өзгерістерде үлкен мысалы сақтандырып отыр ғой. Егер өзінің уәдесін орындамаған, өзінің аймақтық деңгейде бағдарламасын жүзге асырмаған bir sausan qozaltpagan kandidatlarda, deputatlarda. Ertengi günde konstitutsiyalık özgerisler arkayı misal bekitilgen. Onun mandatını qaytarıp alat. Bir jıldan kayıp. Dauıs beruvchilerdin misal tiyisinçe arz beruv arkayı. Negizi partiyada deputatların jumısın baqılau kerek şığar. Jaña Maqsat Mirza dürüs aytıp otır. Sausağın kötürmey bir dauıs şığarmay ketken deputatlar da bar. Bugün partiyada baqılap deputatların jumısın dürüs jolğa qoya bilu kerek şığar. Menimşe partiyalık bul bastama boldı, biraq iş yüzünde jüzege aspadı. Biraq ol bolu kerek. Партияның өзінің ішінде рейтингтер анықталу керек. Мысалы, депутаттар бар, иә? Олар пәленше депутаттық сауал жасауы мүмкін. Комитетте өзінің белгілі бір электоратының немесе солардың үндерін сөзі қорғауы мүмкін, дәлелдеуі мүмкін. Әртүрлі қоғамдық брифингтерге шығуы мүмкін. Яғни, парламентте халықтың өкілі ретінде шынайы өзінің қызметін атқаруы мүмкін. Бірақ енді бұндай атқармайтындар да болады ғой. Яғни, партия оның ішінде рейтингпен анықталу керек. Егер төменгі көрсеткішпен жұмыс істейтін болса, ротация аласын. Сапалы кадрларды, сапалы кейінгі тұрған кандидаттарды орнынан алып келсін. Яғни бұл жерде айтып тұрмын, саясат деген бұл толықтырып өзгертіліп отырған дүние. Қатып қалған дүние жоқ. Тағы да біз ол консул реформ кіргізіп жібердік қой. Бір жылдан кейін сол депутат жауапкершілікті болу керек. Сен өтірік алдап, алдап келдің, мынандай нәрсені ертең орындамасаң, бір жылдан кейін 10% халық жиналып, қайтарып алу мүмкіншілік бар. Сол үшін депутатта қорқып жүгіреді ол. Ол да халыққа пайда нәрсе, дұрыс қой? Иә, жауапкершілік қой. Бұл депте айта кететін жайт, депутаттардың негізі жұмысын, депутаттардың ғана емес, мемлекеттік қызметкерлердің жұмысын бақылайтын бірден бір адамдар, олар журналистер, бұқаралық ақпарат құралдары, төртінші билік. Сондықтан журналистерді төртінші билік деп атайды. Журналистерге, депутаттарға сауал қойып, олардың өмірін, олардың жақын туыстарының бизнесі болса, бизнесін ақшасын қайдан алып жатыр, соның бәрін қалай өмір сүріп жатыр, соның бәрін халыққа жария етуге мүмкіндік беру керек журналистерге. Жақсы, енді жаңа 29 депутат туралы айтайықшы. Ана неге көрдіңіз ба, мынандай лоббизм деген жақсы нәрсе, бұл Америкадан мысалы, иә, ашық түрде. Бізде қазір сондай лоббизмді жібермеу керек деп партияларға, дұрыс қой, иә? Партия кіріп алып, олигархтардың лоббизм жасаса, ол біз олигархпен қазір мақсат қойып отыр ғой. Президентті мысалы аманаттың тәжірибесіне олигополияға заңсыз қайтарып ақша деген. Ана мынау жерлер бар оның. Жерлер бар. Жер аманатын айтып кетті. Иә, соның бәрінде ашық түрде көрсетіп айтып отыру керек деген сондай нәрсе бар. Мен мына сұраққа жауап алайықшы. 29 депутат бар ғой, мажоритарлық жүйе арқылы келіп сайланған, енді алдағы уақытта парламентте отыратын. Енді әуелде айттық, бұл депутаттардың жұмысын халық бақылай алады, бағалай алады деп. Соны түсіндіріңіздерші, қалай бағалайды халық? Жол енді ол халық енді сөзсіз парламент қабырғасында қасында жүрмейді ғой. Олар енді олардың қаншалық деңгейде бұқаралық бақылаудармен жұмыс істегенінен және өзінің мысалы округіне ол тиесінше жергілікті облыстық газеттер бар, басқалар бар, өзінің есебін көрсетіп отырады. Мысалы, былтыр есіңізде болса, президент мемлекет қызметкерлерге арнайы бір есеп бойынша бір қаулы шығарды. Әрбір 3 ай сайын әкім мысалы халықпен кездесіп есеп беріп тұру керек деген сияқты. Міне дәл осы үрдіс ол енді жаңағы партиялық депутаттарға да тиесілі болу керек. Ол сөзсіз парламенттің кабинетінен шықпайтын мысалы кабинетінің бюрократы емес, ол халықтың арасында жүру керек.
Мен мына дүйнөнү жасадым, мына бастаманы бастадым, министрликтен мындай жооп келди. Эми мен ар карай осы маселени асфальт жасап берүүгө дейин атсалсам, Белгер ауданга дейин. Яғни, ол есепке ең балды мен өзінің іс-әрекетіне есеп беріп отыратын депутат сол кезде ғана ол нәтижелі депутат болып есептеледі. Сондықтан мен түсінігімде ол бір Белгер заңнамаларда жазылмаған шығар ол есеп беру дүние депутаттық. Бірақ сөзсіз ертең күнде ол электораттың алдында жауапты болу керек. Сөзсіз ол әрбір әрекетіне мысалы есеп беріп отыру керек. Бұқаралық ақпарат құралдары арқылы есеп беру керек, әлеуметтік желілер арқылы есеп беру керек. Міне мен мына мәселені шешіп отырмын. Бір жылдың ішінде мына заңнамаға өзгертулер толықтырылды, енгіздім. Мысалы Қызылорда облысының мынандай мәселесі, су мәселесі бойынша егер сол жақтан шыққан кандидат болса, сөзсіз ол жерге қатысты өзінің есебін айтып отыру керек. Сол кезде ол есептік депутат болады. Сол кезде оны халық оны түсінеді. А, дұрыс, біз дұрыс кандидатқа дауыс берген екенбіз. Сонымен осы айырмашылық осы сайлаудың мынандай қандай болды? Бәрі аяқпен жүрді ғой партиялардың бәрі. Өйткені қараңызшы, мен мынандай мысал келтіріп отырамын. Ана неге барғанда Тарбағатай мен Зайсанға, иә? Ерлан Жақанұлы Қошан 40 жылдай ешкім бармапты ғой Зайсанға. Қонаевтың Қонаев қана келген дейді. Бітті. Қалай сендер Зайсан Тарбағатайға ешкім бармаған деген ол не ғой, иә? Сол үшін қазіргі жұмыстың бәрі аймақтармен жұмыс істеу керек. Дұрыс қой, кейде тіпті анау ауылдың жағдайын көптер білмейтіндер болатын. Соның қазір бәрі көзқарас деген былай болып кетті. Сен бірдеме айтсаң, сен орындау керексің, иә? Солай деп. Ауыл туралы айтып қалдыңыз. Енді бұл жолы мәжіліске ауыл партиясы да барды. Бұған дейін енді біз білеміз, Ақжол партиясы болды, Қазақстан халық партиясы және Аманат партиясы мәжілісте отырғанын білеміз. Бұл жолы ауыл, Республика партиясы, жалпы ұлттық социал-демократ партиясы осы үш партия кіріп отыр жаңадан. Енді ауыл туралы айтайықшы, 40% халқы ауылда тұратын ел үшін ауыл партиясы мәжілісте болған дұрыс шығар, Мақсат мырза? Әлбетте. Ауыл партиясы өте саяси аренада өте белсенді партиялардың бірі. Оны мойындауымыз керек, себебі алдыңғы президенттік сайлаулардың барлығын ешқайсысын үзбей өздерінің кандидаттарын ұсынып келе жатыр. Бұл кандидат қана ұсынылған жоқ, кандидаттар арқасында оның тікелей үлкен аймақтық деңгейде бағдарламалары бар, саяси бағдарламалары бар. Олар өздері де әбден сұрыптап зерттеп жүрген дүниелері бар. Яғни кешегі ауыл сайлаудағы ауыл партиясының бағдарламасына да ең маған қатты ұнағаны бұл азық-түлік қауіпсіздігіне қатысты ұсыныстар өте көп болды. Және дәл сол жерде жүрген нағыз мамандар жүрді. Кәдімгі дайын тұрған кәдімгі министрлер жүрді, ауыл шаруашылығы министрлері. Мен атын атамай ақ қояйын, пиар болып кетеді. Бірақ та ауыл партиясының кәдімгі мынау тамырынан басып тұрған ауылдың жағдайын ашып айта алатын нағыз азаматтар, кандидаттар жүр соның ішінде. Және солар депутат та болып жатыр. Сондықтан ауыл партиясына үлкен үміт артатынымыз себебі президент те кешегі сайланғаннан кейін ең бірінші ауылға қатысты бірінші тапсырмасын берді. Сондықтан бұл жерде жалғыз Аманат емес, жалғыз Ақжол емес, ауыл емес, барлық партияға да тиесілі. Біздің электоратымыздың тең жартысынан көбі ауылда болғандықтан әуелі сол жердің мәселесін шешу керек. Біз егер шын аграрлық мемлекет болатын болсақ, онда шын мәнінде азық-түлік қауіпсіздігін сол аграрлық мемлекет қана сақтандыра алады. Сондықтан мынау күнделікті жейтін азық-түлігіміз, жеміс-жидегіміздің барлығы да қымбат болмау үшін рас шынымен де дұрыс заңнамалар керек, дұрыс мамандардың пікірлері керек, дұрыс парламентте талқылаулар керек, дұрыс жауапқа тартылу керек. Көп мәселеде. Бірде бір министр, бірде бір әкім жергілікті аймақтық бағдарламалар жауап берген жоқ қазір осы уақытқа дейін. Сондықтан жауапты үкіметті жауапқа тартатын ықпалды парламент. Ауыл партиясы меніңше осы жерде үлкен рөлін атқарады деген ойдамын. Тағы да мысалы мен айтайыншы, қазір кейдері анада сұраған бір фейк жүрді ғой. Үкімет дайын міне мынандай мынандай деп. Иә, иә, иә. Мен кішкене соған көзқарасым қалай болды? Мен конституцияны оқысаңдаршы. Конституцияда былай жазылған. Бірінші премьерге ертең, иә, мысалы дауыс береді. Одан кейін ана министрларды сен өткізсең, ана комитеттерді өткізесің. Енді алты партия кіріп отыр онда қазір, иә? Алты партия кіріп отыр, енді министрді не қылады ол? Министр бар жақ, мысалы ауыл шаруашылық министрі барады. Бәр жақтан да ауыл партиясы болсын, ана партиясы, бәр партиялы, оппозиция партиясы, ана министрді сұрап бәр жағынан бақылап отырамыз, сені қарап отырамыз деген секілді. Көрдіңіз бе өзгеріс тұрғанда, иә? Өзінің қорытынды беру керек. Біз келіспейміз мына министр деген. Ол да сондай өте пайдалы нәрсе деп айтып отырмын. Практика алып тасады ғой. Мысалы партиялар ол жерде тек қана талқылауға баратқан жоқ. Мысалы осы уақытқа дейінгі статистика қарайтын болсақ, көп заңнамалық жобалар үкімет тарапынан келіп бекітіледі. Яғни бұл дегеніміз не? Сонда халық өкілдерінің ұсыныстары, заңнамалық жобалар қайда? Яғни бұл жерде баланс сақталу керек. Яғни халықтық заңдар осы жаңа құрамынан келген партиялардың, депутаттардың жаңа солардан құрақ сақталу керек та. Сол кезде ғана дұрыс жүйенді мысалы заңнамалар дұрыс өзгертулер мен толықтырулар келеді дүниеге. Сол кезде ғана халықтың мәселесі шешіле бастайды. Енді бұл практика шын айтқанда жойылу керек. Яғни парламент тепе-теңдікті сақтау керек. Үкімет пен екі биліктің арасында үлкен тепе-теңдікті сақтау керек.
Яғни ол үшін парламентте Марат Савитаевич сияқты профессионалды заңгерлер болу керек, профессионалды экономистер болу керек. Міне заңды жазып шығаратын, оның олқылықтарын білетін, оларды жоятын осындай профессионалды кісілер. Яғни мысалға парламентке не үшін ақын жазушылар, спортсмендер өтіп атыр деген көп эксперттерде сұрақ туындады ғой, мысалға менде де туындады. Өйткені парламент деген ол заңды жасайтын, шығарады, тек қана талқыламайды, олар заңды жазады. Сол саланың бүкіл ахуалын, проблемасын зерттеп, соны жөндеу үшін заңнамалық өзгерістерді жазып, оны сайлауға түсіретін адамдар осы депутаттар. Сондықтан да олар профессионал болу керек. Тағы айтайыншы, қандай өзгеріс мына конституциялық реформада? Өзіңіз айттыңыз ғой, және өте жақсы айтып кеттіңіз, не туралы. Парламент үкіметтен қорқып отырады. Үкіметтен аузын ашып, үкіметке қарап, я, қалай заң сол жақтан келеді ғой, я? Үкімет айтты, біз дауысты береміз. Ондай тарихқа кетеді қазір. Иә. Өйткені алты партия келді. Заң шығарды. Содан кейін конституциялық реформада сенатты кішкене былайып тастады. Өйткені мәжіліс жауапкершілікті болады енді. Сол сенат айтса да, мен мынадай сұрақтарым бар, бірақ мәжіліс 2.3% мен 50% алып кетсе, бетіп президентке заңды тікелей қабылдайды. Соған жауапкершілікті болады. Көрдіңіз бе, өзгерістер бар. Тіпті неге аудиторлық палата дейміз? Енді алты партия отыр, бұлшық қылады ғой аудиторлық палатаны. Ақша қайда кетті? Сендер неге құқық органдарға бермейсіңдер? А құқық органдар, сендер неге қозғамайсыңдар? Неге ұрылып жатыр? Неге ана бюджеттің құрылып жатыр? Неге мынандай деген сәкілді көресіз? Оның бәрі әлі алдыда. Сіз өзіңіз айттыңыз ғой. Қызықтың бәрі алда дейсіз ғой. Және басталып жатыр деген. Бірақ демократия деген осы екен деп, депутаттар өз міндеттерін ұмытып кетіп, жаңағы хайпқа, саяси жаңалықтарға, арзан жаңалықтарға берілмеулері керек. Біз Қырғызстан мен Украинадан көрдік. Талай рет, я, осы тәуелсіздік кезінде депутаттары шаш тасып атады, ұрысып төбелесіп атады парламентте, бір заңға келісе алмай, бір-бірін ұрып соғып жатады, заңды қабылдамай қояды, үкіметпен жұмыс істемей қояды. Оның барлығы неге әкеліп соқты? Оның барлығы бұл мемлекеттердің саяси кризиске әкеліп соқты. Сондықтан да біздің депутаттарымыздың құлағына алтын сырға, демократияның да демократиясы бар, жаңағы талқылаудың да талқылауы бар. Ең бірінші ретте олар мемлекеттік мүддені бірінші орынға қойылары. Саяси мәдениет керек дегенді айтқыңыз келіп тұр ғой. Иә, саяси мәдениет те керек, және мемлекеттік мүдде қорғалуы керек бірінші сатыда, бірінші орында болу керек. Жақсы, енді одан кейін жаңадан кірген тағы екі партия туралы сөз қылайық. Республика мен жалпыұлттық социал-демократиялық партиясы. Республика енді кәсіпкерлер палатасы, жастар партиясы дегенді айтып тұр. Енді кәсіпкерлердің құқығын қорғайды деп айтамыз ба? Енді бұл жерде партиялардың өздерінің идеологиясы бар ғой. Олардың мысалы құрамы қазір шын мәнінде кәсіпкерлердің көбісі құралып отыр. Енді олардың да мысалы бағыты шын мәнінде экономикалық бағытта. Егер салыққа түсімнің өзін қарайтын болсақ, Алматының өзінде 70% кәсіпкерліктен түсіп отыр салық. Яғни егер біз кәсіпкерлікті дамытатын болсақ, ең алдымен біз бюджетімізді толтырамыз деген сөз. Яғни біз ішкі тауарларымыздың бәсекелестігін күшейтеміз деген сөз. Егер осы уақытқа дейін осы бағытта әрбір әрекет дұрыс болмаса, егер есіңізде болса, әрбір мониторингтің, кәсіпкерлікті тексерудің өзінде тек қана президенттің пәрменімен тоқтатылып отыр ғой. Осы қаншама тексеріс, қанша бюрократиялық қағаздардың барлығын жою тек қана президенттің пәрменімен. Ал бұған дейінгі мысалы кәсіпкерлік қолдап жүрген фракциялар да болды, олар қайда қарап отты? Яғни осы жерде жалғыз ғана Ақжолдың мысалы кезінде мысалы үн шықпаған шығар. Сондықтан қазір республика келіп қосылып отыр, және қалған партиялардың да өзінің кәсіпкерлік бағытта ұсыныстары бар. Меніңше егер кәсіпкерлігін күшейтетін болса, либералды Еуропа сияқты мысалы, бұл күшейетін дүние. Сондықтан ол жердегі жас кәсіпкерлер, өзін көтерген кәсіпкерлер кандидат болып депутат келе жатса, бұл нұр үстіне нұр. Сондықтан оларда ертең айтар сөз бар пікірталастырған кезде. Яғни жаңа дұрыс айтып өтті, біздің депутаттарға шын мәнінде кәдімгі өркениеттік деңгейде пікірталастыратын форматты дұрыс меңгеру керек. Саяси мәдениеттік форматты. Мысалы шетелде американдық парламенттік формат деген болады. Яғни парламентте қалай сіз заңнаманы талқылайсыз, үкімет қалай талқылайды, оппозиция қалай талқылайды деген. Дәл осындай бір регламентқа, саяси мәдениеттілікке негізделген бізде формат болу керек. Сонда ешкімнің мұрны қанамайды, ешкім мысалы басы жарылмай, кәдімгі парламентте дұрыс саяси мәдениет қалыптасқан, конструктив диалог қалыптасады. Яғни біз бір бірімізді тәрбиелеуіміз керек. Депутаттарға қарап халық тәрбиеленеді. Халықтың көзқарасы күшті болады деген сөз. Яғни қазақты жақсы айтады ғой, айтушысы шешен болса, тыңдаушысы дана болады дейді. Біз парламентіміз, біздің еліміздің заң шығарушылық беті.
картинасы. Егер сол дүниені дұрыс қалыптастыра білетін қазіргі жауапты депутаттар болатын болса, ертең міне соған өскен жаңа плеяда саяси жақсы толқын қалыптасады. Өте жақсы көрсеткіш қазір жастардың осы депутаттың құрамына көптеп келуі. Сол республикада, сол байтақта керек десеңіз, байтақ кіре алмай қалды, бірақ аймақтық деңгейде әлі жұмысын көрсете беретін шығар. Бірақ ЖСДП бар, Ақжолдың құрамындағы жастар бар, Аманаттың жартысынан көбі жастар бар. Осының барлығына үлкен үміт артамыз. Үлкен жұмыс күтеміз. Бұл жерде енді президенттің бастамасында сөз қылуымыз керек қой, 30% квота берді ғой. Жалпы әйелдер, жастар және мүмкіндігі шектеулі. Осы талап сақталғаннан кейін де мүмкін қазір жастарымыз әйел заты да әжестен орын алып отқан шығар. Жоқ, өте позитивті квота керек, адам құқықтарын қорғайтын квота. Ол онсыз да болушы мүмкін дейді. Бірақ қарасаңыз, иә, бізде кейде сондай неме аймақтар бар. Әйелдер сайламай қояды, бітті. Иә. Патриархалды аймақтар бар. Иә, әр бар ондай. Мойындау керек оны. Соң қалыптасқанша жастарды енді ол шынды айтайыш. Енді бір жастар бізде ана мен айтам саяси режимнің кезінде қалай болды? Жастар жібермеді ғой бұлай, иә? Жібермей, өзіміз отырамыз, өзіміз нетеміз деп парламент болсын басқа жерде. Сол үшін жасалып жатқан нәрсе, жастар келсін. Олардың уақыты келді. Олар сонда әйел азаматтар бізде тең біз қалай біз оларды сайламаймыз. Сол үшін уақытша біз сондай позитивті квота деп істегені дұрыс менің ойымша. А бірақ былай қарағанда халық қой биліктің иесі. Ол өзі дайындау керек деген. Сол үшін мен де парламентке көзқарасым жақсы, бірақ өзім де жемқорлық қоғамдық кеңесті басқарамын ғой, иә, агенттіктің. Мына заңдарды тағы да мынау бізде заңдар бар, қабылданбаған. Жемқорлықпен халық күтіп отырған жемқорлық. Осы бір саладарды шаршататын сол ғой, иә. Алдап-алдап, алайықтық көп, алдаған, зорлық-зомбылық көп. Иә. Деген нәрсе. Адамның құқықтарын қорғайтын парламентке сондай үлкен көңіл бөледі деп өзім жеке басым ойлаймын. Бұдан бұған дейінгі мәжіліс отырыстарында, бұған дейінгі 7-ші шақырылымда біз кейбір заңдарды тура қабылдайтын уақытқа келген кезде ғана біліп жататын кездеріміз болды. Мына істер болсын, халық болсын. Енді алдағы 8-ші шақырылым ондай оқылыққа жол бермейтін шығар. Енді біздің де тілек ниетіміз бар. Мысалы, ана Германияда Бундестагқа барсаңыз, халық кәдімгі депутаттардың үстінен қарап тыңдап отырады. Ешқандай свет жоқ, күннің жарығымен олар талқылап, кәдімгі баталия пікірсайыс болып отырады, дебат болып отырады. Халық көріп отырамыз, бәріміз бұл туристерді қарап кетті қызықтап. Мысалы, дәл осындай ашықтық біздің парламентке де керек. Біріншіден ол бірінші бұқаралық ақпарат құралдарына қатысты ашықтық. Енді ит қос қуудың қажеті жоқ журналисті. Расымен ол халыққа дұрыс объективтік пікір білдіре алатын, дұрыс мәселені қоя алатын, мысалы, бағыт. Сондықтан журналистпен әріптестік деңгейде дұрыс жұмыс істеу керек. Яғни сіз қоғаммен дұрыс жұмыс істейсіз деген сөз. Екінші мәселе, комитет болсын, парламент болсын, жақсы бір үрдіс пайда болды осы соңғы 2 жылдық 7-ші шақырылымда. Тікелей эфирге шығару. Яғни кез келген қоғамға, халыққа тиесілі дұрыс тақырыптар болатын болса, енді цензура болмау керек, тікелей эфирден көріп отыруымыз керек барлығымыз. Жақсы, енді осы 8-ші шақырылымдағы мәжіліске барлығымыз ашықтық тілейміз. Жақсылық күтейік, аман болыңыздар.